Осы жерде келесі қатысушыны қарсы алайық. Атыңыз кім болады? Болатбек Нұршапағат. Нұршапағат. Қалай дайындалың осы биге қанша уақыт өтті? Мен осы биге дайындалғанына бір айдан уақыт өтті. Және бұл биді үйрену үшін маған екі жыл келді. Екі жыл үйрендім. Ұнады ма өзінің билеген? Иә, өзім жақсы көретін бием. Бізде естідік оны, адамдар шапалақтан түсіндім бейің өте мұқты екен. Сонымен сенің кім енді осы мамаң да отыр, дұрыс ба? Не айта аласың енді, қалай дайындаған сені? Мен бұл биді үйрену үшін өте көп уақыт кетті, және өте қиын болды бұл үйрену үшін. Бірақ сонда да талмай биледім, өзімнің арманым болған соң, мақсатым болған соң. Осы бей туралы мен өзім жақсы көрем, өзім жаттықтырушым осы бейді маған таңдап берді. Осы бейді саған лайықсың деп маған таңдап берді, мен осы бейді өзім алып кеттім. Рахмет, апайың кім? Апайым Әмірбекова Нұргүл Асылбековна. Рахмет, онда енді мен сізден сұрақ сұрайын, да? Как вам самой понравилось выступление? Добрый день. Вы знаете, сегодня очень грандиозный прошел конкурс, очень отличное шоу, шоу-тайм. Это идет на международном уровне, очень классное.
Я довольна сегодня выступлением своей дочери. Моя дочь занимается уже как 2 года. Ее первый руководитель – это Америка Нургуль Асылбековна. Очень талантливый руководитель. И своим танцем сегодня победа. Я надеюсь, мы сегодня выиграем. Своей победы дочь свою победу посвящает своему тренеру. Я ее мама. А мамы, как обычно, они поддерживают своих дочерей. Моя дочь очень любит танцевать индийские танцы, и поэтому мы приехали сюда. Классно, мы очень рады вас здесь видеть, и желаем вам дальнейших успехов, побольше побед, творческих успехов, конечно же. И вам больших-больших творческих успехов, и чтобы у вас зажигались новые звездочки. Спасибо большое, спасибо.